Саламатсызбы ага? Саламатсыз. Елімізде осы атом электр станциясына байланысты бірнеше пікірлер қалыптасуда. Бір тарап ол бізге керек десе, екінші бір тарап оның қауіпті екенін алға тартады. Енді осы халыққа түсінікті болу үшін атом электр станциясы дегеніміз не, оның мүмкіндіктері қандай, осы жөнінде айтып өтсеңіз. Атом электр станциясы дегеніміз бұл негізгі оның қызметі электр қуатын шығаратын станция. Ал енді басқа қазіргі таңда бізде қолданып жатқан станциялар бар. Бұл көмірмен, газбен және күнмен пайдаланып жатыр. Бұл станциялар қазір жағдайда біздің Қазақстанда жаңағы жылу электр станциялары көмірмен пайдаланатындары біріншіден экологиялық көп жаңағы выброс шығарады адамзатқа, содан кейін табиғатқа да зияны көп. Екіншіден ол жаңағы қажетті электр энергиясын жеткізіп бере алмайды. Қазіргі біздің Қазақстандағы жылу электр станцияларының 70%-дан артық тозығы жетіп отыр. Бұл деген сөз 2030 жылға шейін барып, олардың тозығы 90%-дан асып, 100%-ға жетейін деп отыр. Бұл деген сөз біз өзімізді, Қазақстан өзіні өзі электр қуатымен толық қамтамасыз ете алмай отыр. Сол себепті атом электр станциясы бұл қауіпсіз, екіншіден қажетті экологиялық таза сондай станция болып отыр. Бұл енді қазіргі жағдайда халықтың арасында екі пікір болып отыр. Біреу көпшілік қажет десе, азаматтар бар, ол қажет емес, ол қауіпсіз емес, оның қауіпі бар дейді. Негізі енді оны әркімнің өзінің пікірі бар, оған ешкімнің қарсылығы жоқ. Дегенмен бұл мәселеде атом электр станциясын құру деген мәселені мамандар сөйлеу керек деп ойлаймын. Мамандар айту керек. Мамандар зерттеп, соны бізге халыққа түсіндіріп, бұл қажет емес дегені негізі мамандар айту керек. Мен өзім осы 10 күннің төңірегінде екі рет үлкен кездесуде болдым. Бірі республикалық штабтың, халықтық штабтың отырысында Ерлан Қошановтың бастаған отырысында болдым. Ол жерде де мамандар болды, депутаттар болды, зиялы қауым болды. Екіншісі кеше ғана физика ядерный институттың бас инженерінің орынбасары семинарда болдым. Мамандардың айтуынша, қазір біз атом электр станцияны құруымыз керек дейді. Біз басқа елдерден, дамыған елдерден артта қалып кеттік. Артта қалып баратырмыз. Біз бұл жұмыстарына 10-15 жыл алдын бастауымыз керек дейді. Сондай дәлелдер бар. Ал енді бізге қауіп, бұл қауіпті деген азаматтар бар, керек емес деген азаматтар да бар. Бұл азаматтардың пікірі өзін, әркім өзі де енді мен ойлаймын, мен өзім Қазақстанның азамат ретінде, маман ретінде емес, азамат ретінде, ардагер ретінде атом электр станциясын құруды қолдаймын. Себебі біріншіден біз электр энергияны өзімізге жеткізіп, мемлекетіміз өзіміздің елімізді экономикасыға, жаңа халыққа жеткізіп беретін электр энергия қуаты бар станция құру керек деп ойлаймын. Екіншіден біз басқа елдерден электр қуатыдан тәуелсіз болуымыз керек. Қазіргі таңда біз тәуелдіміз. Ресейден аламыз, Өзбекстаннан аламыз. Сол себепті атом станциясына, электр станциясына құру қажет деп есептеймін. Ал енді әлемдік тәжірибе не дейді? Кейбір елдер ол атом электр станциясынан бас тартуда, неліктен? Әлемдік тәжірибеде бұл атом электр станциясына ғалымдарда, зиялы қауымдарда, саясаткерлерде де қолдап отыр деп ойлаймын. Ал енді қолдамай жатқан мемлекеттер де бар. Бүгінгі күнде мен білетін қазір 56
жаңадан атом электр станциясы құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Осы мемлекеттерде, дамыған мемлекеттерде. Ал енді бастартқан мемлекеттердің біреуі Италия болуы мүмкін, тағы да Греция, сол мен білетінім, бір-екі мемлекет атом электр станциясының құруда ол бастартып отыр. Себебі сол Еуропада атом электр станциясы құрылған мемлекеттер көп. Францияда 36 атом электр станциясы бар. Германияда бар. Тағы да басқа елдерде бар. Солардың бәрі атом электр станциясын жеткізген жаңағы электр қуаттарын басқа мемлекеттерге беріп отыр. Сол себепті мемлекеттер қазір өзде құруды әлі де жоспарламай отыр. Меніңше, сол басқа елдерден алып, соны жеткізіп отырған үшін олар оны өзінің елді құруды қолдамай отыр. Менің білетінім. Бұл жаңағы Чернобылдағы болған апатты, Япониядағы Фукусимада болған екі апатты айтады. Бұл екі атом электр станциясы 1970 жылдар құрылған реакторлардан құрылған. Ол сол уақыттағы реакторлардан құрылған құрылғылар. Ал енді қазіргі жағдайда біздің Қазақстанда құратын ұсынып жатқан атом электр станциялары үшінші поколение дейміз ғой. Ал 70-ші жылдағылар ол екінші поколениедағы реакторлар еді. Қазіргі үшінші поколениедағы реакторлар оның қауіпсіздігі сақталған, экологиялық жағдайлар сақталған. Содан кейін заманауи технологиялар пайдаланылған бұл реакторлардан құрылады деп жоспарланып отыр. Ал біздің елімізде құрамыз деген қазіргі таңда 4 мемлекеттің несі бар, компаниясы бар. Ол біріншісі Франция, екіншісі Қытай, үшіншісі Южный Корея, кейін Россия. Росатом дейміз. Ең үлкен компаниялардың бірі Россияның компаниясы, әлемнің көп жерлерде құрған сол 4 мекеме құруға дайынбыз деп отыр. Ал енді атом электр станциясының құрылысы өте қаражатты көп қажет етеді. Ол 10 миллиард доллар қажет етеді. Құрылысы да сол 10 жылдан 15 жылға дейін созылуы мүмкін. Ал бір реактордың өзі 5 жылдың ішінде құрылады дейді. Оған 3 миллиардтай доллардай ақша қаражат етеді. Енді қазіргі біздің ғалымдардың ұсынып отырған жаңағы несі, ұсынысы, сол заманауи қазіргі 3-ші поколение жаңа реакторларын құратын компанияны, екіншіден сол компаниялар біріншіден өзі инвестиция салып құрып, тапсырғаннан кейін ғана қаржыландыру мәселесін қаралып жатыр. Екіншіден жаңағы қауіпсіздік мәселесі ең көпшілікті толғандыратын мәселе, қауіпсіздік мәселесіні бұл әлемдегі международный дейміз қадағалау нелері бар, мекемелер бар, МАГЕТЕ деген, сол осы атом электр станцияларды қадағалайтын. Олардың құрылысына, құрылыс уақытында, олардың сапасына, оның тапсырылуды қабылдауға, оның қаражаты қандай жұмсалуға, солардың бәрін қадағалайтын сол мекемелер бар. Бұл тек қана Қазақстанның өзінде емес, сол әлемдегі сондай қадағалау мекемелері бар. Сол мекемелер сол жұмыспен айналысады. Соның үшін мен ойлаймын, бұл жан жақты қадағалаулы да болады. Екіншіден оның жаңағы құрылысы, сапасы және оның қаражаты ол тиімді құрылыс болып, өз дәрежесіндегі электр атом станциясы құрылады деп ойлаймын. Аға, уақытыңызды бөліп берген сұхбатыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз.
Ал құрметті көрермендер, осымен бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейін, бүгінгі бағдарламамызда Кентау қалалық ардагерлер ұйымының төраға міндетін атқарушы Юлдаш Мамыржан Әлімханұлымен сұхбаттасқан болатынбыз. Келесі эфирде кездескенше аман сау болыңыздар.